Қуаңшылықтан тарыққан шаруалар ауыл шаруашылығы министрінің отставкаға кетуін талап етіп, министрліктің ғимаратында шу шығарды. Елдің әр өңірінен жиналған 30-ға жуық шаруа қолда бар малды аман алып қалуға шенеуніктер көмектеспей отыр деп налыды. Қазіргі таңда сізге Маңғыстау халқының сіздің жұмысыңызға қазіргі таңда ашуланып, малы өлген, мал ашуы, жан ашуы қанағаттанып отқан жоқ. Сондықтан сіз ереке жұмысыңызды ширатып, Маңғыстауға көмектесіп, қыстан қалған малды аман алып шығуға бір күшті жұмыс жасамасаңыз, егер олай жасай алмайтын болсаңыз, осы жерге 1995-дегі айтқандай қызметіңізден бас тартсаңыз. Шаруалар министрмен бетпе-бет кездесетінін білгенде барлық талап арыздарын бір парақ қағазға тізіп келіпті. Министрлік ғимаратының кіреберісінде 40 минутта іркілген арызданушыларды Қара Шөкеев ақыры қабылдады. Еске салып өтейік, биыл Маңғыстау және Қызылорда облыстарында қатты қуаңшылық болып, мыңдаған бас мал арам қатты. Төрт түлігін аман сақтап қалу үшін шаруалар жануарларға картон қағазын беруге мәжбүр болды. Жазда құрғақшылықтан мыңдаған бас малынан айырылғандар осы кезде статистиканың дұрыс жүргізілмегенін наразы. Ауыл шаруашылығы министрлігі 1500 аса ірі қара мен жылқы қырылды десе, шаруалар шығының одан да көп екеніне сенімді. Олар есеп қисапты қайта дұрыстау керек дейді. Сондай-ақ фермерлер төрт түліктің азығын арзандатуды сұрады. Бір таңғаларлығы, бір-бір қожалықты ұстап отырған мемлекет тарапынан субсидияның бөлінетінен бейхабар. Үкімет қолдауын қол жетімді етіп, қағазбастылықты азайтса деген шаруалардың тілегі бар. Сондай-ақ олар ветеринарлық жеке шаруа қожалығына қатысты заңнамаларды талқылауға шаруаларды араластыру қажеттігін алға тартты. Ербол Қарашөкеев фермерлердің әрбір сөзімен келісіп, мәселені шешетінде кейін танытты. Қаңтардың басында жаңа комиссияны жібереміз депутаттармен, сосын жаңа ұсынысты қаржы министрлігіне енгіземіз, жаңа қалынбай қалған ақшаның бәрін алатындай зуммен жасап келісіп аламыз, қандай мәселелер талқылау керек, сонда жаңа комиссия сол жаққа барып жаңағы нететін.